Соңғы екі жылдан бері еліміздегі оқу орындарының көпшілігіне дуальды оқыту жүйесі енгізілді. Жаңа бағдарлама арқылы студенттер оқу мерзімінің 50% өндіріс орталықтарында өткізіп жүр. Бұл әдіс болашақ маманның кәсіби біліктілігін арттырып, жұмысқа орналасуына да мүмкіндік береді. Тақырыпты тілшіміз Бекен Әлирахым тарқатады. Серікболсын Бекеш Атырау мұнай газ университеті технологиялық машиналар мен жабдықтар бөлімінің 3-ші курс студенті. Өндіріске 3 ай бұрын келген тәлімгер қазір өзіне тиесілі автоматты қондырғының қыр-сырын жетік меңгерген. Босқа жүрген жоқ. Оқу тәжірибе жинақтаумен қоса әжептәуір жалақы да алып жүр. Оқуда тек қана кітапты арқылы көргенмен, ал мында тек, яғни практически қолмен ұстап көріп, жұмыс істеп, яғни жұмыстың қандай болатынын көзбен көріп отырмыз. Тағы да пайдасы бұл, яғни ертеңгі уақытта әрқандай басқа да жұмыстарға кіргенде, яғни мен опыт работаем уже дайын болады, ары қарай жұмыс істеп кетуіме мүмкіндік береді. Атырау мұнай және газ университеті еліміз бойынша дуальды оқыту жүйесін алғашқы болып енгізген жоғары білім ордаларының бірі. Өткен 2 жылда 5 мамандық бойынша студенттер теориялық оқумен қоса өндіріске жолдама алған болатын. Биыл бұған тағы 2 мамандықтың студенттері қосылады. Бұл әдістің тиімділігі дәлелденгенімен, әлі күнгі оқу орындары мен кәсіпорындар арасындағы байланыста түйіні тарқатылмаған мәселелер баршылық. Нету национальной модели дуального обучения. Дуальды оқыту жүйесін реттейтін құқықтық инфрақұрылым қажет. Мәселен, дуальды оқытудың өзімізге тән ұлттық моделі де жоқ және тәлімгерлік институтта қалыптаспаған. Кәсіпорын басшылары студенттерге жетекшілік жасауға кімді болса соны қоюға мәжбүр. Оған қоса арнайы лицензия алу қажет. Дуальды білім беру жүйесі жұмыс берушілер үшін де тиімді. Өйткені кәсіпорынға қажет бес аспап маманды маңдайынан шертіп жүріп таңдап алуына мүмкіндік бар. Өндірістік тәжірибе мен кәсіпорын сынағынан сәтті өткен студент диплом алысымен жұмысқа қабылданады. Осындай тиімді жақтарына байланысты облыс бойынша әзірге 20-ға жуық кәсіби білім беру ұйымы дуальды оқыту жүйесін енгізді. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Амантай Мәтенов, Атырау, хабар 24.